Шатыры шүрктесік шағын орталық солтүстік Қазақстан облысындағы Новомихайловка ауылының балабақшасы адам шошырлық күйде тұр. Бірінші шілдеге дейін әупірімдеп жұмыс істеп келген мекеме жазда күрделі жөндеуге жабылған. Алайда ала жазда ешқандай құрылыс жұмыстары атқарылмапты. Демалыстан оралған ұжым мүшелері балабақша жабылса, мүлде жұмыссыз қаламыз ба деп қорқады. Өйткені қабырғасы көгеріп, сыз тартқан ғимаратқа ата-аналар балаларымызды әкелмейміз депті. Осы ғимаратта орналасқан интернаттың да жағдайы мүшкіл. Ал екі аптада жаңа оқу жылына келетін ауыл балаларының енді қайда жататыны да белгісіз. Балаларын бір жетектеп, бір арқалап жүрген ата-аналар мына шағын орталыққа күнде келеді. Бірінші шілде күні сәбилермен ұжым мүшелерін жазғы демалысқа шығарып салған әкімдік тамыздың ортасына дейін ғимаратқа күрделі жөндеу жүргіземіз деп уәде етіпті. Бірақ ала жаздай шөптің басын сындырған ешкім жоқ. А нам только завтра, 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 каждый раз. Күнде жөндеу жұмыстарын ертең бастаймыз деуден шаршамайды. Балаларымыз үйде отыр. Ертең бірінші қыркүйекте жұмысқа шығуым керек. Баламды қайда апарамын? Шағым жазбаған жерім жоқ. Тек құрғақ уәде бәрінің айтатына. 30 жыл бұрын салынған ғимаратқа соңғы 10 жылда екі рет күрделі жөндеу жүргізілген. Бірақ тоқалтамша салынған шатырдың астын ағашпен көтеріп, қайта жаппаса бәрі бекер депті құрылысшылар. Ал орталық директорының айтуынша, осы жұмысқа аудан бюджетінен бөлінген 7 миллион теңгеге жарияланған байқау тым кеш өткен. Десе де ол жұмыстың қыркүйекке дейін бітетініне сенімді. Буквально завтрашнего дня. Міне, күні ертең құрылыс материалдары әкелінеді. Тендерді жеңіп алған екі жергілікті серіктесі қазір ағаш пен темір жабындыны сатып алып жатыр. Бірінші қыркүйекке дейін барлық жұмыстарды аяқтаймыз. Ғимараттың екінші бөлігі мектеп жанындағы интернатқа тиесілі. Онда былтыр көрші ауылдардан 11 бала жатып оқыпты. Олардың енді айналасы екі аптадан соң басталатын жаңа оқу жылында қайда тұратыны белгісіз. Мына бөлме ұлдарды кекен. Былтырғы оқу жылында мұнда 7 бала күнелтіп келген. Жаңа жылдан кейін шатырдан суаға бастағанда тәрбиешілер оларды басқа жерге көшіріпті. Қазір жатын бөлменің сиқы адам шошырлық. Құрылысшылар директор уәдеткендей бірінші қыркүйекке дейін шатыр салып берсе де, қабырғасы сыз тартқан ғимарат үшін кімнің және қандай ақшаға жөндейтіні белгісіз. Осыған алаңдаған ұжым мүшелері аудан әкімдігі ғимаратты мүлдем жауып тастап, бізді жұмыссыз қалдырама деп қорқады. Приезжают, говорят, ищите работу. Бізге келіп, балабақша жабылады, жұмыс іздеңдер деп кетті. Ауылдық жерде қайдан жұмыс табылады? Егер балабақша жабылса, 12 адам далада қаламыз. Оған интернат тәрбиешілерін қосыңыз. Жағдайымыз қиындайтын болды. Осыған алаңдаған ұжым мүшелері құрылысшылар шатырды жауап берсе болғаны, ғимарат үшін өзіміз ақтап сырлап аламыз деп отыр. Тек 20 шақты адам нәпақа тауып отырған мекеме жабылмаса игі еді дейді олар. Гүлмира Тасболатқызы, Андрей Масанко, ТК, солтүстік Қазақстан облысынан.